Ассаламу алейкум, құрметті миллионерлер, қалдарыңыз қалай? Сіздермен мен Зея Құмбет. Бүгін біз бинарный опцион Олимп трейдер тіркеу жасаймыз. Сіздерге максимал түрде мен өзім қалай сигнал іздеймін, қайда кіремін, не үшін кіремін деген секілді сұрақтарға жауап беремін. Және сіздерге оны бәрін сызып көрсетіп отырамын. Так что, кеттік. Ал достар, қазір сіздердің алдарыңызда мен сигнал іздеп бастаймын. Егер білсеңіздер, мен зона графикпен ғана торговля жасап отырамын. Сол себепті мен всегда зона графикпен жасаған кезде бір жақсы ситуациялар іздеп отырамын. Мен байтқанда любой ситуацияға кірмеймін және күніне аз ғана сделка тігемін. Осы видеоның аяғында мен өзімнің жабық чатындағы сигналдың статистикасын көрсететін боламын. Так что видеоны аяғына дейін қарап отырыңыздар. Так, бір рет, екі рет төмен тіктім. Сіздерге не себептен төмен тіккенін көрсетейін. Міне, стрелкамен. Графика төмен кетіп бара жатыр, просто. Сол төмендіктің болды, басқа еш нәрсе көрген жоқпын міне. Енді мына жерде уровень тұр, мына жерге шын төмен түсуі мүмкін, может быть, қазір былай. Енді ақтан откат кетуі мүмкін. Көрейік енді қазір, ойдағыдай бола ма, болмай ма? Так, біреуі плюс кетті. Екіншісі плюс. Енді қараңыз, аяқта ситуацияның екі түрі болды. Біріншісі мынау ситуация төмен кеткен. Екінші ситуация мынау жер, міне. Мынау жерден тоже откат кетіп, осы жерден кішкене тұрған бағаны баға, сосын төмен кеткен. И мынау жерге келіп тағы тұрып қалды баға, көрдіңіз бе? Тұрып-тұрып осын көтерілді. И мынау жерден тоже төмен түсті, мынау жерге тірелді де қайтып төмен түсіп кетті. И потом барып баға мен примерно осы жерлерге кірдім. Баға міне примерно осы линияға келді. Жеткен жоқ даже, осы линияға жеткен жоқ. Осы мен осы жақтан кірдім. Но қазір баға осы жерге келеді, вот примерно. И потом ары кішкене тағы бір коррекция болуы мүмкін. Енді көрейік қазір коррекция бола ма. Мына жерге келіп. Сонымен достар, қазір жаңалықта бізде 1 минут қалыпты, 1 минуттан кейін жаңалық шығады. Көбінесе 2-3 звездочкасы бар жаңалықтар, олар кішкене болса да графикаға әсерін береді. Қараңыздар, резкий выстрел болды. Енді жаңалықты көрейік. Міне қарап отырсаңыздар, жаңалық шықты, даже басқа валюта. Енді қараңыздар, валютаны қараңыздар мына жақта. Валюта бір особо қатты шығуда, анда австралийский, японский не, бірақ жаңалық полюға әсер етті мынағанда, и мынау жерден резкий выстрел болды. Сол себепті мен сіздерге всегда кеңес беремін, жаңалықпен ешқашан кірмеңіздер. Жаңалық болған кезде кішкене күтіңіздер, себебі сіздер ойлағандай өздеріңіздің елеріңіз жасайсыздар, мынау скальпинг болып жатыр, мынау басқа дәше тренд деп. Сол кезде жаңалық шыққан кезде бүкіл сіздердің қысық қойған стратегияларыңыз бәрі быт шығады. Сол себепті сіздерге ешқашан жаңалық болған кезде кірмеңіздер деп кеңес бере аламын. Міне жаңалық шықты, графика аяқ астынан выстрел болды, қазір неизвестно қаяққа барады, кімге барады. Сол себепті осындай уақыттарды өткізу керек. Давайте мына соңғы рет мына жақта мен кірейін, 1 минутқа төмен қарай. Егер үлгерсем қазір ұстап алсақ бұл импульсті. Примерно төмен қарай мына жерде мен бір не уровень көрдім. Мен всегда осылай қараймын, міне көріп тұрсыздар уровень. Мына жерден отскок, мына жерден отскок, мына жерден отскок и мына жерден отскок кеткен. И астыда тоже уровень тұр міне. Не идеальный, бірақ мына жаққа жетпеген. Мына жерде отскок, мына жерде отскок міне. Мына жерден тоже отскок міне. Қарап отырсаңыздар, сызсаңыздар, не көріп тұрсыздар? Скальпинг көріп тұрсыз, обычный скальпинг. Все. Мен всегда осылай тігемін зона графикпен, ешқандай құпиясы жоқ. Міне бүгінгі біздің екінші сигналымыз. Бірінші сигналға бағана сразу 2 зелкамен кірдім, екінші сигналға 1 зелкамен кірдім. Все. Бізде плюс болды. Осымен достар, сізге қысқа да нұсқа түсіндірдім, сызып көрсеттім. Примерно мен зона график арқылы қалай анализ жасайтынымды. Енді сізге қазір мен өзімнің статистиканы көрсетейін. Примерно сигнал беріп бастағаннан кейін бізде 10 күн өтті. 10 күн сайын, то есть әр күн сайын мен 3 сигналдан беріп отырамын. Общий бізде 30 сигнал. 30 сигналдың 21 плюс, 9 минус. Міне сіздерге тағы өзімнің жабық сигнал чатымды көрсетіп жатырмын, осылай мен сигнал беріп отырамын. Сигнал бергеннен кейін өзім тоже отчет саламын, қай жерден өзім кірдім, менде минус болды ма, плюс болды ма, осылай беріп отырамын. Әрине бұның чаты бар, чатында примерно қазір қателеспесем 10 адам. Себебі чаттан қараған ыңғайлы адамдарға мен сигналды осы неден беремін, каналдан беремін, ал адамдар чатта жазып отырады. 10-шы күн 2 плюс 1 минус болған екен. 9-шы күнді көрейік. Міне 9-шы күн 2 плюс 1 минус болыпты. 8-шы күнді көрейік. 8-шы күн бізде 3 плюс болыпты, қараңыздар. Статистика өздеріңіз алдарыңызда тұр.
Міне біреуін басып көрейік, қалай кіргенім. Мына жерде уровень тұр, зеркальный уровень. Мына жерден кеткенін көріңіз, аскоптарды мен сызып отырамын, мысалы примерно көрсетіп. Болашақта өздері қарап, өздері зеп табатындай. Бақытқа мини-обучение ретінде өздері сигнал зеп кіретіндей жасайтындай жасап отырмын. Себебі мен өмір бойы бұндай сигнал беріп отырмаймын ғой, сол себепті адамдар кішкене үйреніп бастасын деп. Міне осы жерден аскоп кеткен, қарап отырсаңыздар сигнал ақырын жоғары кетіп жатыр. Примерно вероятность, что қазір мына уровеньге барады деп сигнал. Уровеньге баратқан кезде тұқы қараз мен жоғары тіктім, сигнал кетті, пушка болды, өте жақсы керді. Тағы бір сигналын көрек, міне төмен қарай түсіп бара жатыр, мына жақтан атскок, мына жақтан атскок, типа нисходящий тренд болып бара жатыр. И осы жерден біз төмен қарай кірдік 2 минутқа. Келесі үшінші сигнал, мен тоже сызып көрсеттім, осында скальпинг болып келе жатты, потом барып ақындап көріп отырсаңыздар, уровень шыға бастады уже. Бір осындай коридордан уровень ақындап шыға бастады, сосын барып мен примерно ойладым, так, значит, скорее всего шыға бастаса жоғары кету мүмкін деп, пробитие болу мүмкін деп. Сол себепті мына жақта мен 1 минут па 2 минут па есімде жоқ, 2 минут походу, иә 2 минутқа тіктім, плюс болды. Бізде 8-ші күніміз 3 плюспен аяқталды. Егер жабық чатқа қосыларыңыз келсе, маған жеке жазыңдар, командаға қосыламын деп. Мен сіздерге арнайы ссылка беріп, не істеу керектігін пошагово айтатын боламын. Одан кейін бәрі дұрыс болса, мен сіздерді өзімнің жабық каналыма қосатын боламын. Сонымен достар, егер бұл видео ұнаса, лайктарыңызды басып және подписканы басып отырыңыздар. Сіздермен болған мен Зия Құлмет, келесі жүздескенше сау-саламатта болайық.